Бұл әлемде санаңдағы жарылыстан артық еш алапат күш жоқ. Сен шашыңды, киіміңді, әдірісіңді, тіпті тұрған жеріңді өзгерте аласың. Бірақ сен ойыңды өзгерте алмасаң, сенің айналаңда болып жатқан оқиғалар қайта-қайта қайталана береді, қайталана береді. Өйткені өзгерістер тек қана сыртта болып жатыр. Ал сенің ішкі әлеміңде еш нәрсе өзгерген жоқ. Қалай болды, солай қалды. Егер сен бұл өмірден бір нәрсе алғың келсе, егер өзіңді өзгерткің келсе, егер биік шыңдарға шыққың келсе, жаман әдеттерден құтылғың келсе, міндетті түрде еңбектеніп, тер шығару керексің. Көп адамдар өзінің қандай таланты бар екенін білмей, түсінбей өмірін өткізіп алады. Ал кейбіреулер талантын білсе де, оны жетілдіруге тырыспайды. Достым, сені бақытты қылатын бірақ нәрсе бар. Ол бір баспалдақ жоғары басу. Сенің не нәрсеге лайық екеніңді сезіну. Өзіңнің сүреңсіз, күйбең тірлікті бұзып жарып шыққан жағдайыңды жан тәніңмен сезіну. Соған жанасу. Көзіңнің қиығымен болса да, сырт көзбен нағыз шынайы өзіңді көру. Қашан сен өзіңнің қорқыныштарыңа басыңмен кіріп алып, алға жылжып, айқасқа сонымен бірге кіре аласың, тек сол кезде ғана сен ұзақ тосқан оқиғалар бола бастайды. Егер сен өз бойыңнан кез келген бір мүмкіншіліктерді іске асыратын ерлік таба алмасаң, егер тек айналшақтап, айналаңдағы адамдардың көзқарасын өзгертемін деп жүріп алатын болсаң, олардың айтқанын қабылдайтын болсаң, бітті. Бұның бәрі сенің сынуыңмен бітеді. Адамдар сенің айналысып жатқан нәрселеріңнің еш мағынасы жоқ деген ойды сенің басыңа құйып береді. Сол кезде сен өзің талпынысыңды тоқтатасың. Сенде қанша уақыт қалды? Қанша? Біз шынымен білмейміз. Солай ғой. Көп деген жандар өзіне осы өмірмен бірге қандай мүмкіншіліктер берілгенін білмей өмірден өте шығады. Өмірді осқа өткізгенің жетеді. Егерде бір нәтижеге қол жеткізгің келсе, сен өзіңді аяма. Керек болса өзіңе қатал да қатыгез де бола біл. Тығырықтан жол табуға, жаңа ойлар туғызуға үйренуің керек. Қандай жағдай болса да құламай, қайта тұруға күш таба алуың керек. Жеңімпаздың қасиеті осы. Өзіңдегі жетістікке деген шөлді сезініп, ойсырай жеңіліп үйренуің керек. Арт-артынан жеңіліп, бірақ бәрібір берілмеу жеңімпаздың асыл қасиеті. Мен ол күшті саған сипаттап бере алмаймын, бірақ оның бар екенін білемін. Ол адамға өмірден не қалайтынын сезінгенде, мақсатына жетуге берілгенде ғана ашылады. Әркімнің өз шығар биігі бар. Айналаңдағы күмән себетін адамдарды естімеуді үйренуің керек. Мен өз жігерімді шынықтырамын. Мен еш нәрсеге өзімді тоқтатуға жол бермеймін. Мен бұған лайықпын. Көп адамдар өзіне жеп-жеңіл тосқауыл қоя салады. Шынында адамның бойында орасан зор алапат рух бар. Оны өлтіру мүлде мүмкін емес. Сен күштісің. Сен кереметсің. Сені еш нәрсе тоқтата алмайды. Көп деген адамдар бір аяқпен тежегішті басып отырады. Ол оны артқа тартып, көштен қалдырады. Енді саған тек алдыға қарай жылжимын деген шешім қабылдайтын уақыт келді. Барлық назарыңды өзіңе аудар. Қалай осыған өзіңді сендірсең, сен бәрін көре аласың. Осы жаңа санада беки түсесің. Қолға алған ісіңнің бәрі өзгере бастағанын көресің. Сен өзіңнің әлемді қабылдауыңның қалай күрт өзгергенін көрген кезде таң қалатын боласың. Сенің әрекеттерің өзгерсе, нәтижелерің де өзгереді. Енді күн сайын бұл мен, менде не керектің бәрі бар деп айтатын боласың. Бұл менің күнім. Бүгін мені ештеме тоқтата алмайды. Кез келген адамның өмірінде екі маңызды күн бар. Ол өмірге келген күнің және де не үшін келгеніңді түсінген күнің. Егер сен адамдарға беретін бір нәрсең бар екенін сезіне алсаң,
оны жетілдіре алатын талант бар болса, күнде сонымен айналыса алсаң, бұл әлемде сен жете алмайтын ештеме жоқ. Мен сенің арманың үшін, сол арманға қарай қадам жасағаның үшін ризамын, қол соғамын. Мен сенің өзіңе сенгеніңе қатты қуаныштымын. Өйткені бұл өмірде ол өте маңызды. Қиналу, сынаққа түсу, өзіңді жақсартудың жолын іздеу деген сөз. Арманың бар болғаны ол тек мүмкіншілік емес, ол ең керек қажеттілік. Тек сен бұл әлемде өзіңе тиісті нәрсені алуға қорықпа. Әрине логикаң саған бұл мүмкін емес деп айтады. Егер сен ерекше бір биіктерге қол жеткізіп, армандарыңның орындалғанын қаласаң, саған ерекше адам болуға тура келеді. Сен өсіп келе жатқанда саған үнемі өмір осындай, алда жүрсең оқ тиет, қалың ортада жүр, көп көзге түсе берме деген түсінікті тықпалайды. Ондай өмір шектеулі өмір. Шын мәнінде өмір деген өте кең әлем. Сен қашан айналаңдағы дүниелердің бәрін өзің сияқты адамдардың жасағанын сезінген кезде ғана, түсінген кезде ғана ешқашан бұрынғыдай бола алмайсың. Жоғары қарай көтерілу деген керемет қиын. Адамдар неге тәуекелге барады? Неге биік шыңдарды бағындырады? Неге Нельсон Мандела 27 жыл өмірін түрмеде сарп етті? Адамдар оны неге істейді? Иә, ол адам төзгісіз қиын, бірақ ол жетістіктер соған татиды. Оның өз бағасы бар. Ал оны сезіну үшін осы соңғы қадамға дейін жету керек. Сенің барлық ақыл есің соған берілу керек. Мақсатыңа есің кетіп қашық болуың керек. Сен осы үшін жаратылғансың. Сенің бүкіл болмысың осы идеяға толуы керек. Құрылыс жасағың келеді ме? Жаса. Бір нәрсе ойлап тапқың келеді ме? Тап. Қолыңнан әзір ештеңке келмейді ме? Онда барда үйрен, оқы. Егер сен ұмытып қалсаң есіңе түсірейін. Тарихты тек қана зерттемейді, оны жасайды. Оны армандаудан қорықпайтын адамдар жасайды. Тоқтама. Тоқтама. Өз мақсатыңа қарай жүруді ешқашан тоқтатпа. Біздің басты қорқынышымыз біздің осалдығымыз емес, біздің қолымыздан келмейді деген ойда. Жарық пен қараңғылық. Иә, өкінішке қарай жарық бізді бәрінен көп қорқытады. Адамдардың сен жайлы, сенің мақсатың жайлы ойларының саған еш қатынасы жоқ. Менің сөзіме сен. Олар өздері еш нәрсе көрмеген соң, еш жетістіктерге жете алмаған соң саған ол мүмкін емес деп айтады. Мынаны түсін. Тарихты тек қана зерттемейді, оны жасайды. Армандаудан қорықпаған адамдар ғана жасай алады.